Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды мектептерінде оқулықтардың жетіспеушілігі байқала бастады. Әсіресе бұл мәселе бірінші сынып оқушыларының ата-аналары үшін қиынға соғуда. Топар кентінде елде жоқ ерекше ескерткіш бой көтерді. Мұнда қиярға биіктігі 18 метрден асатын композиция орнатылған. Бүгін Қарабас кентіндегі әскери бөлімде дүбірлі сайыс өтті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағанды жаңа оқу жылына дайын болмай шықты. Өйткені мұнда мектеп оқушыларына кітап жетіспей жатыр. Оқулық тапшылығы бірінші сынып оқушылары айрықша сезініп отыр. Биылдан бастап жаңартылған бағдарламамен білім алады деген оқушылардың ата-аналары қажетті оқулықтарды өз бетінше іздеп жүр. Өйткені оқушыларға мектептерден 5 пәннің оқулықтары ғана беріліпті. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатсын. Биыл бірінші сыныптың оқулықтары толығымен барлығы 100% оқулықтармен қамтамасыз етіледі. Әуелі кітап жағдайы төмен отбасыларға таратылып, балалар оқулықтармен 100% қамтылады деген Қарағанды қалалық білім бөлімі басшысының уәдесі жайына қалды. Өйткені оқу жылы басталғалы кітап дүкендерінің алдындағы ұзын кезек толастар емес. Барлығы Атамұра баспанасынан биыл шыққан кітаптарды іздеуде. Себебі мектептердің көбінде осындай талап қойылған. Тегінен үміт үзген ата-аналар өңірде әсіресе бастауыш сынып оқушыларына кітап жетпейді дейді. Мен бала үшін сатып аламын ба сен? Алла, қазір кітапқа қанша ақша кетеді деп отырсыз? Енді кеше 5000-дай кетті, енді бүгін білмеймін қазір қанша общий кетеді. Енді бір 8-9000-дай болатын шығар общий енді барлығы. Қарағандыда 7-ші сыныптың оқулықтары да тапшы. Халық мектептерде 7-ші сынып оқушыларына қажетті 17 пән кітаптың тек 5-еуі ғана таратылғанын айтады. Ал жоқ кітаптың тізімін тізіп, мұғалімдер еселеген бағаға сатып алуларын талап етіпті. Бірақ оларды табу оңай емес. Вот все они 2016 года, поэтому они дороже. 2012 чуть дешевле. Новый выпуск, не знаю, что там они поменяли. Кітап дүкенінің сатушылары әзірге оқулықтардың жеткілікті екенін айтады. Бірақ оқулықтармен бірге білім бөліміндегілер тегін беріледі деген жұмыс дәптерлері қызу сатылуда дейді. Қазір жұмыс дәптерлері Атлас лабораториялық жұмыстар жақсы сатылып жатыр. Ал кітап жетпей қалған ата-аналар келеді, осы жерден сатып алып кетеді. Ата-аналардың қазір міне оқулық жетпейді, оқулық жоқ дегені ол 1-90-да мектептің ішінде ғана таратылады оқулық. Биыл білім ордаларын қажетті оқулықпен қамтамасыз ету үшін қаражат аямай бөлініпті. Бастапқыда аударылған 231 миллион теңгеден бөлек жергілікті бюджеттен қосымша 23 миллион бөлінген екен. Ал оқулықтар бойынша білім бөліміндегілерге мектеп басшылары есепті бүгін береді. Баяндамаларында кітап жетіспейді деп айтылса, міндетті түрде таратамыз деп отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жұмыс сапармен Жезқазған қаласы мен Ұлытау ауданына барып қайтты. Мұнда 64 шақырым облыстық маңыздағы жол бөлігі жөнделіп, 320 орындық балабақшаның құрылысы аяқталуға жақын. Асылбек Дүйсебаев өңірдегі әлеуметтік экономикалық маңызы жоғары нысандардың жұмысымен де танысты. Сонымен қатар Қазақтың тұңғыш академигі Қаныш Сәтбаевтың мұражай үйінде болып, құнды жәдігерлерді де тамашалап қайтты. Асылбек Дүйсебаев ағымдағы жылдың шілде айында құрылысы басталған Жезқазған қаласының нөмірі 3-ші жол өтпесінің қайта қалпына келтіру жұмысымен танысты. Жөндеу қараша айында аяқталады деп жоспарланып отыр. Көпірді қайта көтеруге 96,5 миллион теңге бөлінген. Бұл мына осы Жезқазған қаласының негізі оңтүстік шығыс айналма жолының бір жалғасы болып есептеледі. Бұл мына жағдайының техникалық жағдайының төмендігіне байланысты бұл көпір осыдан 5 жыл бұрын жабылып қалған. Тегі қажырға жарамайды деп. Содан кейін 5 жылдан бері мынау хакиматтың араласуымен Жезқазған хакиматы, әкімнің араласуымен бұның жаңағы ақшасы шешіліп, осы биылғы кешегі июль айында аяғынан бастап біз осыны полностью жаңа қайтадан салып шығуға алып, тендерді жеңіп жұмыс жасап жатырмыз. Сондай ақ Жезқазғанда облыс әкімінің бірінші орынбасары 320 орынға арналған балалар бақшасының құрылыс алаңына да барды. Әлеуметтік мекеме ағымдағы жылдың қазан айында қолданысқа беріледі деп күтілуде. Құрылыстың жалпы құны 816,2 миллион теңге. Неше жыл уже салып жатырмыз.
Жұмыс сапары бағытындағы келесі нысан Ұлытау ауданындағы облыстық маңыздағы жолдың Қарсақпай кенті маңындағы жол бөлігі болды. Аталмыш жол бөлігі облыстың шалғай орналасқан елді мекендерін аудан орталығы Ұлытау кентімен жалғастыратын республикалық маңыздағы жол екендігін атап өткен жөн. Жөнделіп жатқан нысан екі бөліктен тұрады. Алғашқысы 47 шақырымдық асфальтты, ал екіншісі тасты 17 шақырымдық жол бөлігі. Жөндеу жұмыстары бойынша атқарылып жатқан шаралар аймақ тұрғындарын үздіксіз және қауіпсіз қатынауын қамтамасыз етуге бағыт. Неоднократно мы работали с Министерством транспорта и коммуникаций, непосредственно с КТЖ. Ну, было принято по вашему поручению, мы сделали все возможное, чтобы хотим запустить. Жұмыс сапарының соңғы нүктесі Ұлытау ауданындағы 1928 жылы негізі қаланған Қарсақпай металлургиялық зауыты болды. Өндірісінің негізгі түрі металл өндеу. Кәсіпорынның қуаттылығы жылына 350 тонна. Қарсақпай металлургиялық зауыты жұмыскерлерінің жалпы саны 253 адам. Зауыт Ұлытау кентін электроэнергиясымен, жылу және сумен қамтамасыз етіп отыр. Іссапар қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев жөндеу жұмыстарының сапалы әрі уақытына сай аяқталуы үшін нақты тапсырмалар берді. Бұдан бөлек облыс әкімінің бірінші орынбасары Қарсақпай кентіндегі академик Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың мұражай үйіне де барды. Аталмыш мәдени орын 1969 жылы академиктің 70 жылдығына орай ашылған болатын. Алмас Мұсабек, Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Естімеген елде көп. Қарағанды облысындағы Топар кентінде қиярға ескерткіш орнатылды. Көкөністің алып бейнесі аталмыш елді мекенде орналасқан жылыжай кешенінде пайда болған. Туынды авторы екібастұздық мүсінші Ғамал Сағиденов. Композицияда алып шанышқыға қадалған үлкен қияр көрсетілген, ал оның екі жағынан лимон мен қызанақ орналасқан. Ескерткіштің биіктігі 8,5 метр. Осының арқасында аталмыш ескерткіш Топар кентінің кез келген нүктесінен көзге бірден шалынады. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін Қарабас кенті 54-51 әскери бөлімінде Қазақстан Республикасының ұлттық ұланының үздік жүргізуші, үздік БТР экипажы атты қорытынды жарысы өтті. 7 жыл қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан бұл сайысқа әр облыстан тек үздік командалар қатысты. Темір тұлпарды тізгіндеген әскерилердің тартысы туралы келесі бейнесюжетте. Бүгін үздік БТР экипажы және үздік жүргізуші атты сайыс Қарабас кенті 54-51 орталық әскери бөлімі аймағында өтті. Жарыс ұйымдастырушылардың пікірінше, дәл осындай бәйгелер қатысушылардың білімін жетілдіріп қана қоймай, сонымен қоса оларды машықтандырады. Қарағандының 54-51 әскери бөлімінің базасында біріктірілген оқу центрінде оқу әдістемелік жиын өткізіліп жатыр. Бөлім командирлерінің өңір қолбасшылықтарын командирлердің қолбасшылардың техника және қару-жарақ жөніндегі орынбасарларының және омен қатар ұлттық ұланның әскери бөлімлерінің ең үздік әскери жүргізушілерімен үздік экипаж бронетранспортер экипаждардың жарысы өтіп жатыр. Қатысушы топтар үшін сайыс оңай болған жоқ, себебі берілген сынақтар дұрыстығы мен дәлдігін қажет етумен қоса уақытқа негізделді. Талапкерлер бәйгеде әскери ортада БТР қаруларынан өз мергендіктерін көрсетумен қоса БТР экипаждары жол ережелері, құрылғылар және әскери техникада қызмет көрсету бойынша білімдерін тексере білді. Өзіміз экипаж құрамында бірге жұмыс істедік. Бірінші, барлық жағдай негізі командир, экипаж командиріне байланысты. Бұл кісі қалай бұйрық береді, бәрі сол арқылы. Бірге істегеннің арқасында осындай дәрежеге жеттік. Биылғы жылы үздік жүргізуші номинациясы бойынша орталық аймақ ал үздік БТР экипажы атауын оңтүстік өңір өз қанжағасына байлады. Аталмыш жарыстар жылда ұйымдастырылады. Атап айтсақ, үздік жүргізуші 10 жыл аралығында ал үздік БТР экипажы 3 жыл көлемінде өткізілуде.
Құрбан айт және отбасы мерекесі қарсаңында Қарағанды облысы Ішкі істер департаментінің бастығы Мергенбай Жаппаров қаламыздағы Құлыншақ балалар үйіне барды. Сыйлықтар мен түрлі тәтті базарлықтар алып келген тәртіп сақшыларына бүлдіршіндер концерттік бағдарлама әзірлепті. Мерекелік кездесуде арнамыздың түсірілім тобы да болып қайтты. Балалар үйінің тәрбиеленушілері қашанда қамқорлығын алып, әр уақытта сый-сияпат жасайтын тәртіп сақшыларын қуана қарсы алды. Осы жолы да облыстың бас сақшысы полиция генерал-майоры Мергенбай Жаппаров балалар үйінің тәрбиеленушілеріне естелік сыйлықтар, тәтті тағамдармен қоса 60 дана мектеп сөмкесін табыстады. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдық және отбасы мерекесі қарсаңында біз сіздердің тату-тәтті отбасыларыңызға келіп, жаңа оқу жылымен құттықтап, сый-сияпат жасауды жөн санадық. Біздің жасаған қамқорлығымыздың арқасында сіздер жақсы білім алып, биік белестерді бағындырады деген үміттеміз. Бүлдіршіндер де қонаққа келген тәртіп сақшыларына сый-құрмет ретінде шағын концерттік бағдарлама әзірлеп, өнерлерін көрсетті. Балалардың атынан Құлыншақ балалар үйінің директоры Светлана Буркиева тәртіп сақшыларына алғыс білдірді. Айтуынша, тәрбиеленушілері қай мереке болмасын назардан тыс қалған емес. Мұнда үнемі қайырымдылық шаралары ұйымдастырылып тұрады. Преддверии праздника проходят Отбасы мерекесі қарсаңында біздің Құлыншақ балалар үйінде түрлі акциялар өтеді. Қайырымдылық шараларын мемлекеттік мекемелер, кәсіпкерлер және жеке тұлғалар ұйымдастырады. Бүгін полиция қызметкерлері балаларға үлкен тарту жасады. Лауазымды тұлғалардың келіп, балаларға құрмет көрсетуі олардың болашағына зор ынта мен жігер сыйлайды. Олардың жетістігі әрқашанда біздің ортақ жетістігіміз. Құлыншақ балалар үйінде бүгінде 140 бала тәрбие алуда, 25 бала балалар үйінің жанындағы жасөспірімдер бөлімінде тұрады. Барлығы да қазақ және орыс тілді жалпы білім беретін мектептерде оқиды. Бос уақыттарында түрлі үйірмелер мен спорттық секцияларға қатысады. Алмас Мұсабек, Жаслан Мақұлбек, Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық бейнелеу өнері мұражайында жас суретшілердің жұмыстары көпшіліктің назарына ұсынылды. Биылғы көрмеге ерекше тәсілдермен және түрлі тақырыпта салынған 80-нен астам туынды қойылған. Қала тұрғындары жас өнерпаздардың еңбектерін қыркүйек айының 18-іне дейін тамашалап бағалай алады. Бұл 29 жастағы Дәрен Кошының өміріндегі алғашқы көрмесі. Сол себепті де бойында сәл толқыныс барында жасырмайды. Дегенмен де шебердің қылқаламы шындалғаны көрініп ақ тұр. Әріптестері оның жұмыстарында еркіндік пен бостандық сезімі байқалатынын айтады. Дәурен бейнелеу өнеріне 10 жыл бұрын келген. Осы аралықта жасаған жұмыстарының екеуі бүгінгі көрмеде көрсетілді. Соның бірі «Ұшатын кит» деп аталады. Автор бұл туындысын 2 сағаттың ішінде майлы бояумен салып шыққандығын айтады. Киттер жайында көркем фильм көргеннен шабыт келіп, сурет аз уақыт ішінде дайын болған. В основном пишу в сюрреалистическом стиле. Көбіне мен Стюарт Силде сурет саламын. Бірнеше туынды жаздым. Соның бірі натюрморт, тағы бірі ұшатын кит деп аталады. Өзекті тақырыптардың бірі десем болады. Мен бұл жұмысымды бүгінгі таңда маңызды тақырыптардың бірі киттердің жаппай қырылуына арнадым. Өзім негізі Стюарт Силдегі пейзаждар, натюрморттар салғанды ұнатамын. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылған көрмеге биыл жылдағыдан көп қонақ келген. Әсем әуенмен сүйемелденген шара барысында әдеттегідей құттықтау тілектер айтылып, қатысушыларға алғыс хаттар табысталды. Әрбір көрме сайын бізде келіп отырған жас суретшілердің өздерінің қылқаламының шебері шыңдалғанын көреміз. Сонымен қатар өздерінің жаңа туындылары келгенін көреміз. Әр жыл сайын біздің қуантатыны ол жаңа суретшілердің қатары қосылып отырғандығы. Яғни біздің қазіргі кезде алдыңғы қатарлы өзіміздің Қарағанды облысына белгілі танымал ірі суретшілер бар десек, бізді қуантатын жағдай міне осы суретшілердің екінші кезеңі. Жас кезеңі бар екен дәлелдеуге болады. Биылғы көрменің ерекшелігі ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай 25 суретшінің 80-нен астам жұмысы таңдалып алынған. Түрлі тақырыптарда салынған туындылар бейнелеу өнерін аса қадірлейтіндердің көңілінен шықты деуге болады. Айнұрбек Жанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында Қарағанды облыстық жастар футбол мектебінің тәрбиеленушілері жаттығу жасау үшін жасыл алаңдарды жалға алып жүр.
Бір кешенде бірнеше спорт түрінің өкілдері дайындалатындықтан жаттығу саны мен ұзақтығы шектеулі. Осыған қарамастан аймағымыздың жастары ел біріншіліктеріне ешкімге де есе бермейді. Кезекті оқу жылының басында жаңа шәкірттерді іріктеу мақсатында мектеп әкімшілігі ашық есік күнін өткізді. 4 полузащитника, быстрее. Ваня у нас, Никита, кто? Кто еще? Ваня, Никита, да. Еще кто с вами играл? Қарағанды облыстық жастар футбол мектебі жаңа оқу жылының басында ашық есік күнін өткізуді дәстүрге айналдырған. Бұл күні ата-аналар мен балалар футбол үйірмесінің жұмысымен танысып, жаңадан келгендерді жаттықтырушылар іріктеп, топтарға бөледі. Бүгінде футбол мектебінің үйірмелері облысымыздың 9 ауданы мен ірі қалаларында жұмыс жасайды. Жасыл алаңдарда 32 жаттықтырушыдан 800-ден астам бала тәлім-тәрбие алады. Жаттығу аптасына 4 мәрте 1,5 сағаттан және ең бастысы тегін жүргізіледі. Айқын 2000 Қарағанды облыстық жастар футбол мектебінің тәрбиеленушісі, жастайынан аталмыш спорт түріне қызығушылық танытқан оқушы футбол мектебінен бір жыл бойы тәлім алып келеді. Мұндағы жаттықтырушылар аладопты аяқта ойнату шеберлігін түсінікті әрі қызықты түрде үйрететіндігін айтады. Маған спортпен айналысқан ұнайды, сондықтан мен осы үйірмеге барып жүрмін. Бәріңізді спорт күнімен құттықтаймын. Балғабай Нұрланов ашық есік күніне келген балаларға футбол мектебінің жетістіктерін таныстыруда. Қарағанды облыстық жастар футбол мектебінің басшысы аймағымыздың спортшылары бірнеше мәрте ел біріншілігінің жеңімпазы екендігін айтып мақтанды. Футбол мектебінде жұмыс жасайтын жаттықтырушылардың екеуі Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген мамандар. Ал тәрбиеленушілері Шахтер және Болат футбол командаларының негізгі және қосалқы құрамаларында өнер көрсетуде. Біздің мектебіміздің мақсаты тек қана балаларды осылай футбол сабағын үйретіп қана қою емес, оларды болашақта үлкен спортқа жетелеу, мына біздің резерв Шахтер құрамасына береміз, Болат құрамасына береміз. Жыл сайын біздің оқушыларымыз үлкен жетістіктерге жетеді. Сонымен қатар биылғы жылы жасөспірімдер арасында үлкен халықаралық турнирдің 2004 жылғы Ахметов Саидтың құрама тобы үлкен жетістікке жетті, бірінші орын алып келді. Дегенмен жетістіктермен қатар мәселелер де аз емес. Бастысы футбол мектебінің негізгі базасының болмауы. Балалар дайындалатын жасыл алаңдар жалға алынатын болғандықтан артық жаттығу жасаудың мүмкіндігі жоқ дейді. Біз бүгінге дейін өздеріңіз көріп отырғандай Қарағандыдағы стадион Шахтер стадионында осы жасыл алаңдар мен ғимараттарды жалға алып отырамыз. Бүгінге дейін біздің облыстық жастар футбол мектебі өзінің ешқандай базасы жоқ. Қарағанды облысының барлық жерлерінде біз жасыл алаңдар орналасқан жерлердің бәрін жалға келісім шарттармен алып, балалар тренинг көрсетеді. Базамыз болса, егер өзіміз ешкімге біз жалтақтамай жаттықтыру сабақтарын көбірек өткізсек керек. Қазір бізде шектеулі әр сағаты. Сондықтан біздің қосымша жарыстар алдарында қосымша жаттықтыру өткізсек десек, біздерде уақыт жоқ, шектеулі. Басқа жаттықтырушылар келеді, басқа спорт түрлері келеді, біз қойланы босатуға мәжбір боламыз. Аймақ басшылығы аталмыш мәселе 1-2 жылдан кейін ғана шешімін табады деп отыр. Сол уақытта шаһарымызда жасанды жасыл алаңда спорт манежі бой көтермек. Кішкентай футболшылар аталмыш кешен емін-еркін жаттығу жасауға және қаламызда ірі турнирлерді өткізуге мүмкіндік береді деген үмітте. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде амандықпен жүздескенше.